Қасым Жомарт Тоқаевтың білім саласын дамытуға ерекше көңіл бөлу нәтижесінде елімізде білім беру жүйесін жаңғырту жалғасуда. Абай облысында жаңа оқу жылында ауылдық мектептер заманауи талаптарға сай жаңғыртылды. Биыл облыс бойынша 10 000-нан астам бала мектеп табалдырығын аттады. Бородулиха ауданы Алихан Бөкейхан атындағы Қазақ орта мектебінде алғашқы қоңырау салтанатты шарасына Абай облысының әкімінің орынбасары Жаслан Сарсебаев қатысты. Облыс әкімінің орынбасары өз сөзінде ұстаздардың кәсібилігі мен тәжірибесі арқылы білім беру жүйесінің одан әрі табысты дамы беретініне сенімділігін, жаңа оқу жылы білімге құштар жастар үшін жемісті болсын деп тілек білдірді. Айтып кеткендей, осы 2 жылдан бұрын біздің облысымызға Қазақстан халқына қоры 1 миллиард 750 миллион көлемінде демеушілік көрсеткен. Ол ақшаның бәрі осы мектептің дамынуына бағытталған. Яғни айтап кететін болсақ, облысымызда осында 7 мектеп толықтай заманауи техникамен қамтамасыз етілген. Не себептен ауылдық деңгейде бастап отырмыз? Себебі ауылдағы мектептердің деңгейін көтеріп, осы ауылдағы оқып жатқан балаларға қалағыдай жағдай жасау. Яғни ауылдың балалары өздеріңіз көргендей, бүкіл осы мектептегі Алихан Бөкейхановтағы барлық сыныптар заманауи технологиямен бәрімен қамтамасыз етілген. Ол 33 кабинет, жалпы соманың, жобаның сомасы 250 миллион теңге. Қазіргі таңда менің ойымша осы ауылдық мектепке бар жағдай жасалып, балалардың осы заманауи білім алып, IT направление болсын, басқа да, ол тек қана білім саласы ғана емес, жалпы осы мектепті бітіргенде, өздеріңіз көргендей, қол шебер өнер болсын, басқа да салалар болсын, бала жан-жақты дамитынға бар жағдай жасалған. Сондықтан осындай жобалар бұдан да ары өзінің жалғасын табатын болады. Тек қана фонд арқылы емес, жергілікті кәсіпкерлерді де осындай жобаға қатысуына шақырамыз. Рахмет. Облыс бойынша қанша осындай мектеп болады? Қазіргі таңда бізде 7 мектеп осындай қамтылған, тағы да 4 мектеп биыл осындай жобамен қамтылатын болады. Осы Бородулиха ауданында осы жалғыз да? Бородулиха ауданы бойынша мен осы бірінші мектеп. Жалпы бұл не себептен осы мектептің маңайында тағы мектептер болады ғой. Ол тірек мектеп ретінде ең бірінші осы мектептерден бастап, одан кейін басқа да мектептерге көңіл бөлінетін болады. Ол кезең-кезеңмен жүйелі түрде жалғасатын болады. Облыс көлемінде жаңағы айтып тұрған 7 мектеп барлығы бір жоба бойынша жасақталып отыр. Иә, ол 2022-ден бері жасалып келе жатқан жоба. Яғни бұның жаңағы айтып кеткендей әртүрлі жан-жақты аудандағы, біреуі Аягөз болсын, Көкпекті болсын, осы Бородулиха болсын, енді болашақта да басқа аудандарда осындай жүйелі түрде жұмыс жалғасатын болады. Қазақ мектебін білеміз. Енді біріншіден ол мәселе қазақ мектебі болсын, орыс мектебі болсын, ең бастысы осы қаншалықты ең үлкен тірек мектебіне лайықты мектептерге көңіл бөлу, әсіресе ауылдық деңгейдегі мектептерге. Бүгінгі жаңа оқу жылының басталуы бірінші қоңырау білім күнімен шын жүректен құттықтаймын. Ата-аналар қауымы жақындап алсаңыздар болады. Қазір қысқаша жоба жайында біраз таныстырып, біраз ақпаратпен бөлісіп кетейін. Жобаның атауы ауылдық жерлерде тірек мектептердің әлеуетін дамыту деп аталады. Ауылдық жерлерде тірек мектептердің әлеуетін дамыту жобасының негізгі мақсаты қала мен ауыл мектептері арасындағы білім сапасындағы теңсіздікті жою, соған жәрдемдесу болады. Негізгі 3 бағытта жоба жүзеге асады. Ең біріншісі мұғалімдердің біліктіліктерін арттыру. Біраз адамдар көбі түсінбей жатады, бұл тек қана материалдық техникалық базаның жаңартуы деп түсініп жатады. Жоқ, бірінші бағыты мұғалімдердің біліктіліктерін арттыру. Екінші, ауыл мектептерінің материалдық базасын жаңарту. Және де үшінші бағыты 3 жыл бойы мектептерге әдістемелік қолдау көрсету. Жобаның іске асу механизмі. Жалпы бұл жоба 3 жақты біріктіруге бағытталған, ол қоғам, билік және бизнес. Яғни осы 3 жақ біріккен кезде әр жобада тұрақты. Жұмыстек мектептің ашылғаны мәрекін қоншына берілген болғаттықтан барлық жақтықтар, пеш, пісіру пештері, қайнату пештері барлық топ жұмыс жасалған. Мектептің өзі... Қанша бала тамақ бар? Бастаушының 314 бала тамақтан, 43 бала кеткенсіз қамтамасыз бастан есебінен тамақ бар. Қазір 3 жылдың көлемінде Назарбаев зияткерлік мектептерінде оқу өтеді деп отыр.
медал өндіргі арналған. Сонда әр балаға өзің ол. Бала атмосфераны түсін керіп, атмосфераның үзінде жүз өтеті көріп, сондықтан қалатын, фартуғын, түгел айшекелары мен барлығы мен барлығы берген, мына жақта электр құрылғылары түгел бар. Ең бір, осы кабинеттің ең бір жақсы жері ол мына жерде тұрған лазерлі ЧПУ установки бар болады. Жаңағы барлығымыз білеміз, сувенирлер әртүрлі жасалатын. Бізде мысалы Қатонқарағайдағы мектептердің қазір балалары болсын сувенир жасап, сатып өздеріне жаңа расходный материалдар біткен кезде сатып алып жүр. Программасы жаңа ноутбук берілген жеке оқытуын өткізді. Осы жердегі жұмыс істейтін мұғалім барлығы. Олар өздерінің ауылдан шыққан мектептерін осында көмек көрсетті. Сонда шықырайды, сонда бұл деген біз негізі себебі қайырлықпен қалай айналысуға болады. Олар сені өзі осында сөздерді білген екеніне ол мектеп. Сондықтан ең бастысы олар мектепті сол көмек көрсетті болса, біріншіден жаңа өздерді көрсетті. Мектепте бұл жоба еще қазір тірек мектеп деп аталды. Тірек мектебі болғандықтан бұған қазір магнитті тұр. Халықаралық үлкен осындай IT сала бойынша, әсіресе робототехника бойынша Қазақстанның атынан шығарған команда осы семинар. Абай облыс, иә. Сондықтан бізде қазіргі таңда IT направление ол бір басты бағыттардың бірі. Семей қаласының өзінде де қазір IT лицей ашылғалы жатыр. Одан IT колледж болып, одан IT вали. Яғни бастауыш мектептен бастап, орта университетке дейін бүкіл қажетті жабдықтарын қамтамасыз етілген. Артта тұрған мектептер. Соларды дамыту үшін қазіргі таңда мемлекеттік тараптан сол мектептердің саны аз емес, оны ашық айту керек. Сол себептен Бородулиха ауданындағы білім саласы бойынша жалпы әкімдіктің алдында тұрған ең басты мақсат сол мектептердің білім сапасын көбейту. Сондықтан сіздерде тұрған үлкен миссия тұр, соны абыроймен атқарамын. Біздің мектептегі өзгерісті, осында жақсы өзгерісті басшылық қауып үлкен жатырсыз. Біздің балаларды құттықтап, ұстаздар қауын құттықтап, және оқу жылымен барлығына рахмет айтамыз. Қазақстан халқына қоры бізбен, осы Бородулиха ауданымен біздің қайығымызды да, қуанышымызды да бөлімізді былтырға орман өрті кезінде де бұл кісілер өзі жақсы біз біздің ауданға үлкен көмек көрсеткен. Мен мектепке осындай материалдық жағынан, жабдықтау жағынан үлкен өзгерістер болып жатыр. Соның барлығына рахмет айтамыз. Жазда осы кабинеттерді жабдықтап жатқан кезде, жөндеп жатқан кезде мен бірнеше рет келіп көріп кеткен болатұғым. Үлкен қуаныштымыз, балалар болашағымыз, солардың болашағы үшін мемлекеттің тарапынан жасалып жатқан мүмкіндік деп ойлаймын. Соған сай шәкірттер балғұмырлан алы осы мектептен ары қарай шыға берсін, білім ала берсін. Осы ған сай ұстаздар қауымында өздерінің біліктілігін көтеріп, ары қарай біздің шәкірттерге білім нәрін құя беруге тілектеспіз. Құттықтаймын барлықтарыңызды. Осы ауылдың тұрғындары бірінші кезекте енді сіздер үшін бұл, сіздердің балаларыңыз үшін өте жақсы бір бастамалардың бірі. Енді бағын айтып өткенде біздің тараптан Назарбаев зияткерлік мектептері осы мұғалімдерге әдістемелік көмек беру бағытындағы жұмыстардың барлығын. Қалеғызы, бүгінгі мереке ұстаз қауымына, оқушыларға, ата-аналарға құтты болсын. Бұл мектептің биылғы ерекшелігі жалпы мына жоба бойынша Қазақстан халқына қорынан осыншама қаражат бөлініп, мектебімізді көркейтіп, соған бүгін қонақ ретінде келіп тұрмын. Өте тамаша, балаларымыз жігерлі, қайратты,
намысшыл балалар болып, оқушылар жетістіктері көбейе берсін. Ұжымы, негізі ұжымның қолынан көп нәрсе келеді, олар одан да арғарай талпынады деп есептеймін. Жалпы Абай облысындағы бірегей бір мектептердің бірі деп есептеймін өзім. Сондықтан бәріне табыс тілеймін. Балалар жақсы жетістіктерге жетіп, мұғалімдер өз тәжірибелерімен бөлісіп, осы аудан мектептеріне де тәжірибелерімен бөлісіп, ұстаздарға жақсы көмек көрсетеді деп ойлаймын. Бұрынғы мектеп пен биылғы мектептің арасы жер мен көктей емес пе, қалай деп ойлайсыз? Енді бұл мектеп 2010 жылы осы ғимарат ашылғанда мен мектепке директор болып келдім. 7 жыл директор болдым осы мектепте. Шында да сол кезде бір ашылғанда бір керемет боп көрінген. Енді бүгінгі көріп тұрған дүнием әрине жер мен көктей десем артық емес. Шында да тамаша, тіпті ойға келмейтін дүниелер. Осыншама 49 жылдан кейін қайтадан мектепке оралғым келіп, шынымен балалармен бірге жүргім келді. Өте тамаша, жақсы. Керемет айттыңыз, қайтара келім кезде, ол мені мектептің жаңартқандығының анық белгісі. Енді ол біз зейнетке шыққанмен жүру бізді бәрібір әлі ұстазбыз. Сондықтан әлі де осы ауруғаса да әдет қалмайды деп айтады ғой. Сондықтан келіп, осының ішінде бірдемеге кірісіп, кетіп, көмектесіп, әлі де тәжірибемізбен бөлісіп, көмегіміз тисін деп ойлаймыз. Бородулиха кентінің қазақидан жағдай қалай өзі? Бұрынғы мен салыстырғанда. Енді әрине салыстырмалы түрде болсақ, ол уақыт өзгеріп бара жатыр. Қазіргі талаптар, қазіргі мына өмірдің несі солай болып тұр ғой. Енді әрине өте жақсы мектеп. Бұл 2001 жылы бірінші қазақ мектебі болған ауданда. Иә, алғашқы. Сол енді қазір енді қазақ мектептері көбейді. Мектеп көбейді, әрбір ауылда бар. Қазір өте мына біздің мектепке бұрын көп балаларды біз тасымал түрде оқитын. Қазір олардың ауылдарында да мектеп ашылып, тасымалдау балаға көп енді ыңғайсыз қиындық келтіреді ғой. Қазір жақсы. Көкпекті ауданы Жақия Шайжынысов атындағы орта мектебінде 27 жаңа кабинет оқушылардың игілігіне берілді. Әр аудандағы мектептерде мектепалды даярлық сыныптарынан бастап, бастауыш, орта және жоғары сыныптар үшін арнайы жабдықталған физика, химия, биология, информатика кабинеттері, қыздар мен ұлдарға арналған технология кабинеттері, сонымен қатар робототехника, арт-студия, STEM-зертхана, интеллектум кабинеті, музыка және телестудия кабинеттері ашылды. 2022 жылдан бері жоба аясында ауылдық мектептер заманауи талапқа сәйкес жабдықталып келеді. Бұған дейін қайырымдылық жобасына Аягөз, Ақсуат, Жармаудандарынан 3 мектеп кірген. Облыстағы білім күніне арналған мерекелік шаралардан кейін барлық мектептерде сынып сағаттар өтті. Тәрбие сағаттарында ұлттық құндылықтардың, патриотизмнің, адалдықтың, адам өміріндегі бір-біріне деген құрмет пен сенімнің рөлін талқылауға ерекше назар аударылды. 2-ші қыркүйек жаңа оқу жылының бірінші күні барлық мектепте «Менің отаным Қазақстан» бірыңғай сынып сағат өтеді. Ары қарай сабақ кестеге сәйкес жалғасады. Білім беру саласын тұрақты дамыту мақсатында Қазақстан халқына қоры және Назарбаев зияткерлік мектептерінің серіктестігі аясында ауылдық аймақтардағы тілек мектептердің әлеуетін арттыру жобасы шеңберінде Абай, Бесқарағай, Көкпекті және Бородулиха аудандарының мектептері үлкен қолдауға ие болды. Әр ауданның бір мектебіне 250 миллион теңгеден бөлініп, олардың материалдық-техникалық базасы толық жаңартылды. Жобаның жалпы құнын 1 миллиард теңге құрайды. Бородулиха ауданы Алихан Бөкейханов атындағы Қазақ мектебінде 33 жаңа кабинет пайдалануға берілді. Абай ауданы жалпы білім беретін Қарауыл гимназиясында 26 кабинет жаңғыртылды. Бесқарағай ауданы Қайрат Рысқұлбеков атындағы орта мектебінде 35 кабинет қайта жабдықталып, мектептің акт залы, спорт залы мен асханасы жаңғыртылды.